Сәлем, сіз тұрудан тұр эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Үстінліклі статусы бар, әмі мүмкінліклер тулысынша қолланылмай. Не үшін президент оларға башқа районлардан өрнек оларға кеңеш етті. Шистайдан Гүлнәс Сәйфетдинова. Метро майда азынаяшақ. Усиленно идет строительство станции Дубравная. Жирасты транспорта трамвай, троллейбус, кабельер, ортерма. Перезена Житова, метро электротранс, житек Ширегенян Сурада. Бәби оқшаса, оларда демографияны оқшыртырма. Бүгінгі күнде 28-29-да шәхәрләрді қатын-қызлар бірінші баланы табады. Татарстанда бәби табушы қатын-қызларға көп мақша берелер, әманы кімнер алашақ? Гүзәл Әлімова білішті. Вознесенская бесятинда яшаучылар автобуста туғабыз деп зарлана. Автобусы старые, холодные, кондуктора сами говорят. Қазан автобусларында шыннан да туңарлық ма? Айгүл Бәдірдинова текшірді. Қышқы олимпия ойындарында Россия спортшылары таған нендей медаль яулады. Нәтижелер һәм алдағы ярышлар турында Илдар Сафиуллин. Рустам Минниханов, Тимур Аякташуучи, Евгений Тарасов белән Владимир Морозов парын олимпиадада уңышлы чыгышы белән котлады. Президент Евгенийне командалар ярышында көмеш медаль алу белән тәбрик итте. Ул безнең якташыбыз, без сезнең өчен җан атабыз, сезнең көчкә ышанабыз диле котлау телеграммасында. Президент парының тренеры Нина Мозер һәм Евгенийнең әнисе Татьяна Тарасовага да котлау җибәрде. Олимпиадада уңышлы чыгыш ясау белән Татарстан президенты тагын бер спортчыны Алина Захитованы да тәбрикли. Котлау телеграммасын фигуралы шуучыга һәм аның тренеры Этери Тут Беридзеға юлылар. Алиленің татар қызы болуын бек зур сүйініш білен қабыл еттім. Ол фигуралы шоу білен де Татарстанда шығырлене башлаған Әлмәт шәхәрінде. Татарстаналар хәм шәхсән өз исімнен еш спортшыға зур матур жиңулер тілемді ол. Әшістайға Әлмәт хәм Кухмарадан үрнек оларға құшты республика башлығы сүт хәм ешіше жетіштіру бойынша. Тармақтағы көрсәткішлерін артыру үшін Рустам Минниханов район башлығына шунды кеңешін берді. Бүгін президент Шистай район советі отырышында қатнашып, үсіш сірлерін өзі тәқдим етті. Социал объектларда да болды. Шистайда нелер ішләні, әнелер ішләні бітмей, Гүлнәс Сәйфетдинова репортажында. Получаем такой подарок в виде самой современной, совершенно нового оборудования, современного оборудования. Иске тарихи бинадан яңа заманчасына. Шистайға бірден-бір балалар сырхауханасы хазір яңа орында. Шартлар да мүмкінліклер де башқа. Аны тұрғызу үшін 202 миллион сом ақша тұтылған. Все специалисты, педиатры. Біздің районда 15 мың бала бар. Енді пәнжешенбіден аларына яңа бинада қабыл ете баштыйбыз. Сменаға 200 кіші қабыл ете алашақбыз. Сәлеметлік соқлау тармағында башқарыласы ішлер шоқты әлі. Районда табиплар жетмей. Штатларының ертісі бұш, табипларға икішер білгішлік бойынша ішлерге тұр келе. Жидди проблеманы хәл ету үшін медицина қызметкерлерін адреслі әзірлеу программасы ярдәмге келе. Узған ел районда 27 социал программа тұрмыш қашырыла, ауыл клублары ФАП, юллар түзілі, әйлені тілі түзіклендірілі. Ескі шәхәрінің түп проблемысы да шешілген. Сұңғы 2 елда мінге яқын ғойлі, аварийлі тұрақтан яңасына көшірілі. Узған ел Шистай үстінліклі үсіш территориясы статусын алды. Шәхәрді 20 резидент өзлерінің инвестиция проектларын тұрмыш қашырға әзір. Хәзір мәселен сыра жетіштіру заводының түзіліші дәуам ете, оны енді бұйыл ашырға тиешілер. Узған ел районының тулайым түбәк продукты 19 миллиард сум тәшкіл еткен, шуны 29% кіші һәм урташ мәкәрлікке туры килә. 4 штатовских предпринимателя получили субсидии на общую сумму 4 миллиона рублей. 4 шмәкәрбіз 4 миллион сумлық субсидия алып, өз ішін жәйілдірді. 45-ші микрозайын аралды мәшмәкәрлер районда әлігі аз тулайым түбәк продуктындаларының үлішін 50%-қа жеткірігә үлейбіз. Районда 16 мың мүгізілері тірлік есәплені, әмі сөт жетіштіру көрсәткішлері түбен. Вы производите 62 тонны молока. У вас второе место. География, люди. Вроде все есть. Поэтому обратите внимание. Вот только вот Кукмара, если взять, он в 4 раза больше вас производит молоко. Там никто ничего им особо не делал. И там никакие инвесторы не пришли. Местные ребята показывают уникальные результаты. Көрсәткішлерінің арттыру бұрышы түрлі тармақларға қағылашылық ешілше өстіруді де башқаларының мысалын урна кетіп кетірділер шестайлыларға. Район бүгін хатта өз қалқына жетерлік бәрәңгі өстіре алмай. Тілерің болса, штрагамын кеметлер бар. Я просто хочу пример привести в Альметьевск. У них сейчас огромный проект. Овощная долина, ягодная долина. Ну, вы не хуже. Посмотрите, у вас потребности города 5700 тонн картофеля,
а вы выращиваете 0,8 тысяч тонн. Халқының яшау дәрежесін артыру, яңа іш орыннары бұлдыру, инвесторлар жәліп ету бұрышлар белгілі, оларыны тұрмышқа шыру үшін бүтін мүмкінліклер де бар, қолланырға ғына керек. Шестай районынан Гүлнәр Сейфетдинова, Илшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Яшел өзен предприятиялары базасында судынлар ясау корпорациясы барлыға келешек, аңа Акбарс деп есім берге жиналар. Бұл проектіні бүгін шәхәрге сафәрі уақытында Рүстем Мінеханов растады. Яңа бірлешмеден зур проектлар хәм жетіштіру көлемінің үш тапқырға ортуын күтелер. Судынлар ясау заводында пассажирлар ташушы транспортта шығара башара керек. Бүгін президент шундай бұрыш қойды. Гражданлық яхты катерлар юнәлішін үстіріге керек. Хәм бұл шырақта Россия базарына ғана түгіл экспортқа есутасы дейді ол. Горький есіміндегі завод харби құраплары білен дон тұта. Районның тұтырқлы өсіші завод язмышына бәйлі. Мұнан қолай яшыл өзенде тоғын енді проектларға ихтибар керек. Экспортный потенциал надо с учетом не только российского рынка. Вообще Россия столько вот на просторах, но надо, во-первых, дешевые проекты разработать. По мере необходимости он стоит, скажем, 10 миллионов, значит, но если он хочет это, он может добавлять. Бізден сұрай білесісі, өз алдығыза қойылған бұрышылар не көтелмей ешіл өзенге үш сәфәрі уақытында президент район башылығы Александр Тыгинны бірнеше тапқыр тұқтатып, тәнқиттерге де мәжбір болды. Үш шында, бүгін районда бірнеше зұр проблема бар, бұл ауыл хұжалығы жылыту шілтерлерінің модернизацияланмауы, хәм табиплар жетмеуі. Президент ненде халит ұйыларын көрсетті ешіл өзеннен Озар Шаймарданов репортажы. Это не все просьбы еще выходить? Нет, просьбы понятны, просьбы ты все озвучил. Свои задачи ты мало сказал, что сам должен сделать. То, что я тебе должен сделать, ты все сказал. Да. Что-то мало, мало. Рүстем Минахановқа Яшыл Өзен районы баштығы шығышын бірнеше тапқыр тоқтатырға тура келді. Қупшы сөздерін көп, әннәр сәштерге тиіштігін хақында қайда дей президент. Тоже должны настроить людей, находить предпринимателей. Нәтижеде Яшыл Өзен башлығы Александр Тыгинға президент өзі ярдәмге келді. Районда шешілесі мәселелер шақты. Иқтисадтың жерлі түрәлер МЖД индустриал паркі іші білен күшейтмекші. Әміне ауыл хұжалығы ақсы бара. Районда бірнеше предприятия ауыр халді. Конфликт акционеров менеджмента создал угрозу существования хозяйства. Күплерге белгілі ойшеде Яшылше үстіру білен шұғырланушылар турында сөзім. Онда акционерлерден менеджмент арасында қоршылықлар хұжалықны юққа шығарарға мүмкін. Біз шеттен күзетірге мәжбүрбіз, чүнки шунда ук хакимиятны бизнес ішіне қысыла деп бейлі. Если они неэффективны, их лучше банкротить, и туда придет реальный инвестор, потому что это пригород вашей территории. Я уверен, что их экономическая ситуация она банкротная или предбанкротная. Просто иллюзии того, что вот кто-то придет, возьмет, и не всегда получается. Екінші проблема тузған тұрақтан көшіру мәселесі. Енді 1500 ғайлы фатирлы болған. Алға таба әр дүртінші үйірдіні сөтешекілер. Әміне бұшап қалған жерлеріні социал мақсатта ғына қолланырға құштырысы Минаханов район башлығына кинея ясап. Я тебе говорю, что... Мы передадим, что дальше? Случайно своим друзьям эту землю не переписал. У нас есть опыт, когда по вопросам земель приходится... разбираться нашим правоохранителям. Эти земельные участки после сноса, они никому, ни в бизнес, никуда. Там будет строиться жилье для граждан, то есть там... Яшыл Өзен районында қазір социаль тұрмышны яқшыртырға керек. Жылыту шелтерін модернизацияларға шылайық районға табиплар да жетмей. Бір 400 лап табип үшілей. Көп мәлі жетмей? Бір 80 лап табип жетмей, Рустам Нұрғалиевич. Вот тебе работа. Ты понял? Есть. О чем мы говорили? Вы говорили, сколько врачей не хватает? А вот кшене, минксис, какие-то равны, кшене, сеста баргатыш. Кшелер, брасис, штаргатыш. Ухаргай, береге, иратырге. Шартлар тудырға. Яшыл Өзен хакимет алдында демографияны яқшырты бұрышы да қойылды. Халық іш ізіп, қазаңы көшерге тиіш түгіл, әжетекшілік аларға шартлар тудырға бұрышылы. Яшыл Өзеннен Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бәбей ұқшасын юлап ері башларға бола, президент Рүстем Мінеханов тәқтемі білен ауылға үлелеріне ердемнің яңасы ғамәліге кірді. Оларға бұйылдан бірінші сабы үшін 50 хәм үшіншіге 100 мүн сұм көлемінде ұқша түленешек. Тек ешіклеулері бар. Ұқша Татарстан бюджетінден беріле. Бұ ауылдағы демографик еріңкілікні кемі ту мақсатынан ұзған ел республикада дүнияға келген 48 мүн сабының бары тек 17%-ына ауылларда туған. Социал түләуіні олар үшін ненде шарттарын өтерге керек? Күзәл Әлімова. Әкірін бінен язуым, ашықма.
Лейсен Бикмахаметова, хазыр эш бола әнисе ғынвар башында фенил білен динеге сыңылке шалып қойтқандар. Ғайле ипотека бойынша яңа йырт жеткіріге қиылана. Шуңа оқшаның орны бар. Ауыл жері ұшы, кетесі кеме жетке, ауыл жерінде тұрсан, любый уақытында іші бар, шабашқысы бар. Кенені үшіліп жүрейбіз, шыңа көрі ауылын ташысын келмей. Ипотека біздің балаларымыз үшін. 25 ешке қадар бірінші баласын табушыға 50 мін, 29 ешке шақлы үшінші сабыын алып қайту шәнелерге 100 мін сұн берешеклер. Тек маның үшін ауылда үш жылдан да азырақ ешеме өттіп шарт. Қорар бұйылының бірінші ғынварынан сұң туған балыларға қағыла, оқшаны нәрсеге тілесен шуңа тұтарға мүмкен. Ешлеріні поддерживать етсек, олар енді ауылда балалар да көбірек болар деп үмітленіп қалабыз. Қазір республиканың 37 районында кіші саны елдан ел кемейділер, бигіректі тәтіш, қойбыш, балық бестесінде мамалышта күзетілен. Өселейді бәбей тудыра тұрған возраста, қатын қыз жоқ деп әйтерге керек. Ауылының печальный положение, Русия тревогенда. Бала табарға ашықмайлар, әнелерге социал ярдәм көрсәту өлкәсінде еш шикләүләре кертуінің сәбәбі шуңа бәйле. Бізге керек еш вақытта бала табу, енді бірінші бала, шынки бірінші бала болмаса, бүгінгі күнде екінші, үшінші бала да болмаса. Бүгінгі күнде 28-де, 29-да шәһәрләрде хатын-қызлар бірінші баланы таба. Оқшаны яқын күндерде төлей башлылар мұның үшін әлеге категорияға кіруші биыл бәби тапқан еш әнелерге социал яқлау бүліклеріне ғариза язарға керек. Сабый туғаннан соң 6 айдан да соңға қалырға ярамай. Документларға келгенде паспорт, туу турында таныклық һәм исәп-хисап шотын ғына сұрайлар. 10 күн ішінде жауап келерге тиеш. Ауылдағы еш әнелерге социал ярдәм нишенші йылға қадар көрсәтілер әлеге әйтілмей. Гүзәл Әлімова, Данил Филатов, Яңағы Сыр каналы. Ауылларда демографияны яхшырту үшін іш орыннары керек. Шуңа республикада узган ел дәулеттен хужалық итінің кіші формаларына ярдәм мақсатынан 2 миллиард сум көлемінде акча бөліп берілі. Бұл гранттар, субсидиялар һәм кредитлар. Ауыл хужалығы продукциясын сатуны ұйыштыру үшін Татарстанның 17 районында яқын арада фермерлар агропарклары ашылашақ. Біріншісі Зәйдә болар деп күтілә. Ауылларда хәзер төп яшәү шығанағы ауыл тірлік осырау Димарат Әхмәтов. Шуңа министрлік ғайлә фермалар ашарға, фермерлік хәрәкәтін жәйілдіруге, микрофермалар түзерге планлаштырушыларға һәр яқлап ярдәм көрсәтәчәк. Шушы мақсатта әз генә киңәйергә теләгән хужалык бар икән, без аны җитәкләп кулыннан тотып, без аңа шушы ярдәмне күрсәтергә, аңа беренче башлангыч капитал белән булышырга без әзер. Кассирларда терминаллар олыштырған трамвай троллейбуста яңа тір. Валидаторлар қолланыла һәм кішінің езін электрон рәуіште таны тұрған система шли. Бүгін Қазаның метроэлектротранс ұйышмасы жетекшілігі электр транспортындағы өзгерішлер тұрында хәбәр етті. Буран күні метро пассажирлар саны бойынша рекорд қойылған ма трамвай троллейбусқа бәйе орташақ ма Фәйрүзә Мәшитова білішті. Троллейбуслар яңа, ә трамвайлар искерә. 24 трамвайға алмаш керек. Бұл метроэлектротрансның биылға қойылған мақсатларының бірсі. Ул трамвайларны яңартырға. Трамвай троллейбусларда хәзер түләү яңаша. Яңа төр валидаторлар билет урнына шек бирә. Әлегә тест режимында эшләй. Киләчәктә пассажирлар юл хакын банк карталары аша түләй алачак. Мондый система метрода да булачак. Метрополитен кешене танып белү системасын эшләтеп җибәргән. Ул эзләүдә булган җинаятьчеләрне табарга булыша. Майда ачылачак именлек станциясенә яңа төр турникетлар куела. Гадәттән тыш хәл була калса, алар үзеннән үзе ачыла. Метрода бер утырып әйләнү өчен жетонны хәзер кассада түгел, ә менә шундый махсус терминаллар бирә. Борда яхшы автоматлаштырылган дип ашыккан пассажирларга теләктәшлек белдереп, ул ашыгып эшли алмый. Акча салып, жетон алганчы билгеле бер вакыт үтә. Шуңа пик сәгатьләрендә чиратларда җыела ди халык. Если много людей, то это неудобно. Я привык к кассам. Руль артындағылар да метроға түшіп отырған буран күнні әлігі терминаллар енәсі ұттыра. Социал сетьтерлерде таралған бұл имиш-мимишлеріне метрополитен жетекшілігі де кері қақты. Че только народ не пишет, че только не этот, никакой толкушки в этот день не было. Жетон үшін шырат тұрасы келмегенлер транспорт картасына көше ала. Картыларының турникетлер бір тұтқарлықсыз қабыл ете. Бәйеге келгенде арту артмауынан тарифлар бойынша республика комитеті қәл ете. Электр транспортында еру бәйесі қазір 25 сум. Транспорт картасы білен төлесен 2 сумға арзан. Электр қиметленген ұшырақта қазіргі бәйелеріне соқлап қалып болмауы ықтимал. Эрюзе Мәжитова, Александр Лабанов, ЮАСР каналы. Автобуста урамдағы кібік солқын біз туңып еребіз. Қазаның Вознесенская бестесінде яшаушы қойбір кішілер шулай деп зарлана. 68-ші маршрут бойынша ерген транспортның мишлері үшлемеділер. Луговай урамда яшаушы біреу халық контроліне шиқаятта юллаған. Қазан автобусларында шыннанда солқын мәуізі біз текшіріп қорадық.
Автобусы старые, холодные, кондуктора сами говорят. Автобуслар иске хем солкан, кондукторлар үзләре дә шулайды. Жылту җайланмаларын төзәтмиләр. Ну, нормальный иде, яңараклары жылы, искрәкләре аның салкын була инде. 68-нче автобус биредә йөрүче бердән-бер транспорт ул Вознесенская бистәсендә яшәүчеләрне эшкә алып йөри. Аны якынча 15-20 минут тирәсе тукталышта көтеп торырга кирәк. Без инде хәтта үзебез дә туңа башладык. Ниһаять автобус килде. Аның ішінде жылыны болыр ма, йоқ ма, қазір өзіміз текшіріп қарайбыз. Туңарлық төгіл урамнан кірген білен шағыштырғанда көпке жылы. Йоқ, айтан біз жылы. Біз балалар білен еребіз. Қанығы жылы ма? Йоқ. Мен туңырға үлгірмей, мен тем болі сүліп шықтым еден қазір, жай ішіп. Халық контроліне мұражағат етуші ісі керісінші 68-нші автобуста урамдағы кібік суықты. Бүгін біз аны үйінде тұта алмадық. Погода зависит. Егер салкын болса урамда, автобуста салкын. Жылы болса, да жылы. Ертеңде салкынақ бола, конечно. Ну, машина пока нагревается. Машина жылынырға тиеш бет. Мотор іші баштаға жылына яқынша бір сағат керек. Ишіктер ашылып тұра бет. Норматив бойынша урамда 15-20 градус салкын болғанда автобуста кем дегенде 10 градус жылы боларға тиеш. Салкын машинада бүйтіп айтып өзі де іше алмаяшақ. Үш күні бүйтіп олай болмайды. 68-нче маршрут өчен җаваплы автотранспорт предприятиесендә безгә җылыту системасы төзек булмаган транспорт юлга чыкмый диделәр. Беренче чиратта тикшерәбез видеорегистраторлар эшлиме и җылыту мәсьәләсен действительно карыйбыз. Если әгәр дә автобус салкын икән, аны водителләр үзләре дә безгә әйтәләр. Бүген автобус салкын, шулай менә кешеләр җавап бирә дип. Вот, аннан соң автобусларны кире борабыз. Әлеге ұйышмаға Қазан пассажир транспортының 3-тен 1 үліші қарай күн сайын беріден елға 290 автобус шығашыларының ұнысы 68-нші маршрут бойынша ере. Автобусларда солқын деп шиқаят язушыға конкрет номерлісін отарға кеңеш етелер. Біз бүгін ұтырған 5-сінде температура нормадайды. Айгел Бәдрединова, Әмір Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін текшерушілер Оршай районының Қазан баш мәктәбі директорын тұтқарлады. Текшеру комитеті балалар оғылан ұшырағын үйренуіне дәвам етті. Есізге түсірейік, ұзаған жылдарда 41 кіші хастаханаға іліккен еді. Олардың 39-ы балалар. Жинаят іші ашылды. Директор шул іш бойынша тұтқарланған. Қолға алынған директор хақуқ сақшылары янына өз ғайыбын танып келген еді. Балаларына ризық білен тәтмін етуді кемшеліклер болды дейді. Текшіру органлар білен қызметтәшілік ететілігін де білдірді. Табиғат кесізілігі түгілі химик қолдықлар, Түбенкам дайкологлар сыры қорының сәбәплерін ошықлады. Ғайып нефт коксы базысында, оны береді ошық ауада сақлайлар. Шуңа да жел нефт продуктын бірнеше километрға шырты. Әзірәлігі складларының жетекшілігі бұл проблеміні шешу юлларын іздерге тиеш. Анализлар нефт химиясы продуктынан сәлеметлікке ортақ зиян болмауын көрсеткен. Шулай да бик көп Түбенкамлы өзімнің ошар хиссетем деп зарлана. Пішіп шығуға икмек орлығы 600 граммнан артмасқа тиеше, өріп ішленген қомыр ризықларының белгіленген үшенде болуы зарур. Қолғара WorldSkills чемпионатын әзірлік барышында пішікші кондитерлар шушы көнікмелерін үйрені. Түбәйені эксперт тренерлар бірі. Ләйлі Қайнеддинова бұл үште енді 2-ші ел. 2019-ші ел чемпионатына лойықлы конкурсантларын әзірләуді оның үліші зор. Білгіш нәрселерге иқтибарны юнәлтті, іш ұсуларын Рази Ғимаев білшіп айтты. Мұнда біз әрбір адамны үйренеміз, әрбір бізге весну үшерге керек бетінде. Бүтінісін шығарға керек, біздің требованиялы бойынша. Әзірлік итабығына болса да, үйрену байданшығында тынлық. Езілер жетді, қолларын екерегін түгөл біле. Бұр тек бұрынға келіп бәрілген хушискіне берді пішікшілер шығанны сіздерді. Замана тілі білен әйтсек, олар модулларыны башқара. Ақырда қызу мештен қотлы қомыр үзіғі көмеш, тұзлы қан болы шілік білен круассаннар алынырға тиеш. Кенеш табыш етіп, юғары дәрежеге ерішелер. Әмі қолығы рамайданда бұл мүмкен болмай ешеқ. Балалар плашатқы дәшілеген бақытта біз олар яна кірі алмайбыз. Тойс, олар білен сүйлеші алмайбыз плашатқыда. Бізге беріле вақыт 5-10 минут конкурс алдыннан. И конкурс біткештің біз оларға мен шындай хатат ясадың, мен шындай бұл жерін ұшылай ішілерге керек едіп, тұйс түзетмелергіне беребізінде. Нәқ шынды дәрісілерді көзіні қам қолыны шарлайлар дайынды. Автомат рәуіште башқаруға ерішу, WorldSkills чемпионатында оңыш негізі. Бұла шынды шақларды экспертлер қотнашуша әзірләген ризығын дұрыс етіп қам уақытында тәқдим етерге үлгір алмай. Үстәуіне бітәлі дистелеген тәліплеріні де көз оңында тұтасы. Күнге 5 сағат берілі. 3 күн біздің өтелер конкурс 3 күн өте 15 сағат, шол 15 сағатта олар 13 модуліні полностью үшіліп шығырға тиешілерінің. Мәселен, EP пішіп шыққа үштін 600 грамм ровны боларға тиеш.
То есть у меня шундай вахнычкалер кубанам. Шунын ишин бизнен олдан тренировкалар бар. Биз оларны үйрәтәбез, чтобы оларны килеп чыксын яхшы. И безгә вот МКС площадка предоставляет и тени дошу, да, без эзерлене. Сузуң айында Татарстан татар ашлары бойынша өз компетенциябызны алға сүре. Халықара дәрежедегі эксперт та өзебізнеке. Радио Ғимаев, Ольга Нестерова, Яңа ғасыр каналы. Кейінерге ердем етушілер керек қозында ешәуші Равил Габдрахманов ұлы юрекли хам күшлі қолы күшлер иқтибарына мұқташ. 24 яшлық егі ДЦП ауырлы болып туған ері алмай. Бұл үштен амақ сөз жайланма экзоскелет болуша тек міне оны кейі зор проблемаға айланған. Толырақ Ләйсен Сабирова. Тут самое главное под меня этот экзоскелет засунуть. И зашнуровать, а дальше уже процесс легче идет. Әлігі экзоскелет Равил еріп кете алсын үшін бірден-бір мүмкінлік 24 яшлық егіт енді 25 операция кешірген. ДЦП диагнозы білен дүниеге келсе де, оның аяққа басу қиялы бар, хәм оны ұлтырмышқа ашыру үшін бітін күшін куя. Для себя я поставил цель, то, что мне нужен этот экзоскелет до 25 лет. Я должен в нем уже ходить. Должен уже научиться выйти на улицу самостоятельно. Артезны Равил үшін индивидуаль параметрлар бойынша бушла ясылар егет ана алу үшін үш ел ерген. Ләкин хәзер шүраттағы проблема башқалқыта. Самостоятельно, конечно, он сам не сможет, потому что... Ол үзігін әлігі жойламаны кие алмай. Кімдір бұлышқанда да бұл үшке ярты сәғаты уақыт керек. Мне было непривычно, как будто меня заковали всего. Равилга дусты Павел Васильев ярдәм итә. Алар узганчай танышкан кайчагында дус кызы ене килә. Әнисе инде өлкән яшьтә, аңа авыр күтәрергә ярамый. Если равновесие теряешь, то сразу тащит вперед. То есть, как бы ты падаешь. Если уже упал, то самостоятельно уже не встанешь. То есть, и повернуться даже в этом экзоскелете невозможно. Это как вот гипс оденут и... То же самое, не повернешься. Равил Даймира үште күнікмәләр уздыра. Отнасына бірнеше тапқыр бассейнда шығырләне. Келешекте егіру үшін тренажер сатып алу қиялы білен яна. Әліге экзоскелетні керге бұлшу үшін күшлі құллар керек. Отнасына кем дегенде үш тапқыр аяғына басып ерсе, алға кетеш болашақ деп шандырған табиплар. Ләкен мұны 25 яш тулғаншы ішлерге керек. Оннан соң есе кішінің скелеті формулашудан тұқты һәм мақсус жайланманың пайдасы болмайшақ. Равилға мақсус жайланманы керге ярдәм итергә теләүшеләр экрандағы номер бойынша шалтырата ала. Ләйсән Сабирова, Руслан Хаснеддин. Қазанда Федор Шаляпин иске алулар Қазан басы боларақ танылған үзіншәлікті тауыш иесінің туына бүгін 145 жыл Баумын урамында шығыры флешмоб ұзды. Онда қатнашушылар опера жыршысына бағышланған шығырдан үзіклер оқыды, Әбаға Евленский соборда оның рухына дұға қылдылар. Әлігі шіркәуде Федор Иванович ұқындырылған болған иске алу шараларында қатнашушылар опера жыршысының өсмірлік шыры ұзған истәлікті орындарға жаяулы экскурсияда қылды. Әлігі сағатқа шынды мәғлімет спорт яңалықларын менің коллегам Илдар Сафиулин жеткірер. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгал. Бұл күндерде Қазанда ярышылар көп, өзің қойсыларында болып қайттың. Әлі, міне, біз дейін ғағына эфирға шыққан шығына бадминтон ярышынан, Европа көлемі дәрежелі ярыштан қайттық, ойшылыштан тонасы болды. Хәм шынсы қуанышылы, әлігі дәрежелі ярышта біздің Татарстан егет қыздарда шығыш жасай. Оларға оңышылар тілебіз. Әйіз бұттағы бұған башқа яңалықлар турында қысқан рекламадан саң, Яңа ғасыр каналдығына қалығыз. Триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Татарстанның отқазанған артисты Филюс Қахиров өр яңа концерт программасы білен тезден сізнің шәғарда. 22 февраль Ижау, 23-ші Йоршаллы, 24-ті Тубанкама, 25-ші Әлмәт, 28-ші Оренбург, 1-ші март Самара, 11-ші март Қазан филармония. Иқтибар! Қазан! Уникс концертлар залы 15 февральдан 25-ні қадар Мұнчаташ эстрады театры шамаламадық деген өр яңа тамашасын көрсетті. Келігіз, күтеміз! Камал театры тәкъдим итә. Зөлфәт Хәкимнең Киләева Киләева суперкомедиясе яңадан сәхнәдә. Премьера 16-нчы, 17-нчы һәм 18-нчы февральдә. Айдар, Алмаз, Юнусовлар, Игзәкләр шоу программасы белән бездә кунакта. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Ты еще не знаешь? Стоматология на Восстании 105. Металлокерамика от 2500 рублей. И скидки на лечение 20%. Телефон для записи. 560-99-22.
Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 семерки. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. В честь открытия официального дилерского центра Nissan Кан Авто до минус 400 тысяч рублей на все автомобили Nissan. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок. За новым Nissan в Кан Авто. Белка распродает все. Только сейчас норка от 40 тысяч, а мутон от 9 тысяч рублей. У вас будет шуба. Белка, Татарстан 7. Азина Авто удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. Азина Авто. Минская, 1. Телефон 512 12 12. Ең күшлі бадминтоншылар олдағы күндерде Қозанда жеңішілерінің ашықлай. Бірнеше сәрәтілік бош қолабызда Европ чемпионатының ашылыш тантанасы болды. Түрлі иллерден 500-ден артық спортшы жиылған ярышлар 18 февралге қадар дәвам етешек. Мұндай дәрежелі ярышта республика спортшылары да шығыш жасай. Ашылыш тантанасында келген қонақларына Татарстан Дәулет Совет рәйісі Фәрит Мұхаммәтшин де сәлемледі. Бадминтон, как вид спорта, с каждым годом становится популярнее. Количество участников все больше и больше. И я думаю, мы и в дальнейшем в республике будем поддерживать этот вид, любимый многими жителями Татарстана. Әккіне Корейда өзіше қышқа олимпия ойындарында Россия спортшылары тағандар медаль еулады. Бұл бікті әхәмиетлі призлы орын. Біздің атлетлар бұйылы көрлінгті қотына штырде порлап шығыш жасағанда ұңышқа ерішті. Россия спортшылары Анастасия Брызгалова білен Александр Крушельницкий Норвегия спортшыларын 8-ге 4 есебі білен жеңіп, бронза медаль білен бөлі өкіленділер. Біздің спортшылар олимпия ойындарында әлектерде бірінші тапқыр призлы орынға көтерілді. Шуңа бұ алтынға тең болған бронзады спортшы һәм тренер бар. Бүгін шаңғышылар стартқа шыға 15 километр дистанцияда классик стиль білен көйсін ашашақлар. Қызғаныш Татарстан егіт Андрей Ларьков бүгінде қотнашушылар есімлігіне ләкмеді. Яқташыбыз алдағы күндерде эстафетта көйсін ашаға әзірлене. Шаңғышылар білен бірге фигурлы шушыларға да зур үмітлер бағылана. Есігізге әтшебіз Евгения Тарасова ұзған күнде көмеш бидар білен бөлекленген еді. Спортшыларымызға оңышылар тілейміз. Шоңғы ярышлары қышқа олимпия ойындары программасында ғана түгел, ә башқа жерлерде де бара. Бұл күндерде Мәскеу өлкәсінде Европа кубогы ярышлары өтті. Татарстан қызы Мария Давыденкова ерікті стиль білен ұзған спринт ярышларында финишқа үшінші болып келіп жетті. Мәскеу шаңғышысы Натали Матвеева жеңуін байрам етті. Санкт-Петербург қызы Полина Некрасова екінші орында. Әлгі мен шундай жаңалықтар едік. Тебарғыл үшін рахмет. Есен сау болыңыз. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфирде хава тұрышы шығарылышы. Республикамызда хава шартларының дебілу түрінде қыстағыны мәғлиметтен соң. Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Яраттан кішігізге 14 февральға шкаф көпі міне деген бөлек. Данил Мастер барығызында ғашықлар күні білен қытлай. Һәм шул нисбеттен сіздің мүшәмнәр бойынша ясалған шкаф көпіға 20% ташлама бөлек ете. Данил Мастер Қазан шәһәрі Востани урамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүмәте буенча көн якын шагышта алмашынучан булутлы һава, 11 градусга кадәр суык. Республикабызда көндезге сәгатьләрдә бераз кар яуса да, кичкә таба аяза, температура бераз төшә. Төн якын шагышта да 13 градусга кадәр салкын. Татарстанның төньягы, әгәр җәмин зелән инделевскидан кайбер районнарда көн кояшлы булачак, 14 градус суык. Пәнҗешәмбе иртәсе республикабызга кояш алып килә. Шулай да атна ахырында һава шартлары бераз үзгәрер дип көтелә. Төньяк көнбатыш Орша, Кукмара, Болташта аз болтлы һава, бераз кар явачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буаш, Үпрәлдә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Җил төньяктан талгын. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нарлат, Аксубайда аз болтлы һава, минус 14 градус суык. Февраль уртасына да жеттік, ұзақламай қор астында ясылыш ишетелер. Һәр ел фасылы яқты мезгілләр белән истә қалсын. Баш қалабыз Қазанда аз бұлтлы хава күтілі. Температура минус 14 градус. Түн яқтан талғын жел.
Атмосфера басыметры кімеш бағанасының 767 мм тәшкелейді. Хауаның шауыштырма шадымлылығы 77%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы болу ықтимал. Сәлеметтігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрышы турына мен әшулар, сіздің білен мен Лейсен Шарифуллен ойдым. Исен емін болығыз.